14-ші ғасырда Испан жерінде өмір сүріп, әлемнің 150 тіліне тәржімаланған әйгілі Дон Жуан операсы араға 40 жыл салып, Қазақтың опера және балет театрында сахналанбақ. Әйгілі опера майталмандары қойылымға 2 ай дайындалыпты. 40 жыл болды. Бірінші баяғыда біздің ермек ағаларымыз, роза апаларымыз осы Дон Жуанды бірінші қойған екен. Енді мінекей 40 жыл тастап, уақыт өткізіп, міне қайтадан жастар театрдың қазіргі жас ұжымдары бірігіп осы Дон Жуанды қайтадан жандандырып жатырмыз Италия тілінде. Операның қоюшы режиссері итальяндық Паоло Базизио. Елімізге осымен үшінші рет табан тіреген ол, қазақ артистерімен жұмыс істеу қиынға соқпады дейді. Режиссер сахналық киімге де жіті мән беріпті. Ол үшін Италиядан Моцарт дәуірін зерттеуші дизайнерлерді арнайы шақыртқан. Жалпы Дон Жуан қойылымын алғаш рет әуенмен әрлеп сахналаған Моцарт. Мен сол дәуірдің киімдерін көрермен назарына ұсындым, қымбат маталарды пайдаландым. Қазақ елі өнерді шексіз сүйеді екен, маған барлық жағдай жасады. Өнерсүйер қауым аталған операның тұсаукесерін Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрында маусымның 21 мен 23-інде тамашалай алады. Айжан Шамшидин, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.